Бүгін Астана қаласының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бюросында да мемлекеттік тіл рухани жаңғыру тілі атты мәжіліс өтті. Бұл шара Қазақстан халықтарының тілдері күні мерекесіне орай ұйымдастырылды. Отырыста мемлекеттік тілдің қазақ тілінің ұлттық саясаттың негізі болуы тиіс екендігін атап өтті. Халқымыздың тарихымен ұштасқан асыл қазынамыз мемлекеттік тілімізді өз деңгейінде дәріптеу, құрметтеп оның мерейін асыру әрбір азаматтың міндеті екенін естен шығармау керек. Осы тұста ел арасында қызу талқылаудағы ерекше өзекті сұрақтардың бірі латын әліпбиіне көшу мәселесі де оның заман талабы, оның терең логикасы жайлы да айтылатын болады.